Украинада қарулы қақтығыс басталғалы 6 мыңға жуық бейбіт тұрғын қайтыс болған, тағы 8600-дей азамат жарақат алған. Біріккен ұлттар ұйымының адам құқықтары жөніндегі жоғарғы комиссарының басқармасы жуырда осындай мәліметпен бөлісті. Құрбандардың шамамен 2360-сы ер адам болса, 1582-сі әйел, 379-сы бала. Қалғандардың жынысы әлі анықталмаған. Айта кетейік, Біріккен ұлттар ұйымы келтірген дерекке сай, көз жұмғандар мен жарақат алғандардың көбі Донецк және Луганск облыстарында тіркелген.